Баршаңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге үй жағдайында осылайша сырты қытырлап, іші жұмсақ болып шығатын нанның рецептісімен бөлісемін. Видеоны міндетті түрде соңына дейін қарап, менің арнама тіркеліп қоңыраушаны басып қойды ұмытпаңыздар. Ең алдымен ыдысымызға жылы суымызды құйып аламыз. Оның үстінен 1 шай қасық тұз, 1 ас қасық қант және де 2 ас қасық сұйық май саламыз. 1 ас қасық ашытқы, яғни дрожжымызды салып, барлығын жақсылап араластырып, үстінен електен өткізілген ұнымызды жайлап саламыз. Бірінші қасықтың көмегімен осылайша араластырып алыңыздар. Кейіннен қолдың көмегімен жұмсақ қамыр етіп билеп шығарамыз. Қамырды илеп болғаннан кейін ең соңында қолыңызға осылай кішкене май жағып, тағы бір рет маймен жақсылап илеп жібереміз де бетін жауып 1 сағатқа қалдырамыз. Міне біздің қамырымыз ашып дайын болды. Енді үстеліміздің үстіне астына бірінші осылай кішкене ұн сеуіп жібереміз де қамырымызды аламыз. Үстіне де кішкене ұн сеуіп, қолдың көмегімен осылайша басып шығамыз да. Бір ыдысқа алдын ала кішкене су құйып дайындап алыңыздар. Қазір бізге керек болады. Видеода көріп тұрғандарыңыздай шетінен алып ортасына және де осылайша дөңгелек етіп ораймыз да. Тағы да бір рет бір-біріне осылайша қолыңызды сулап-сулап тұрыңыздар. Бір-біріне жабыстырып. Оны тағы да кішкене жайып жіберіп, дәл солай жаңағыдай біріншісіндей қайталаймыз. Шеттерін орап, тағы да оны бір рет орап шығамыз. Енді барлығын осылай жинап, суалай етіп аламыз да, кішкене ұн сеуіп жіберіп, екіге бөлеміз. Және де әрбір бөлігіміздің де үстіне кішкене ұн сеуіп жіберіп, осылай видеодағыдай жаямыз. Жайғаннан кейін осылайша дөңгелетіп орап шығамыз. Бұны бір шетке алып қойып, екіншісіне дәл солай қайталаймыз. Астына кішкене ұн сеуіп, жайып жібереміз де. Сәл-сәл қолмен жайсаңыздар болды, оқтаумен жайып отырудың қажет жоқ. Осылайша ораймыз. Енді пешіміздің ыдысын алып, пергамент бумагамен осылай бір-біріне жабысып қалмас үшін ортасын осылайша видеодағыдай қыстым. Және де нандарымызды саламыз да, бетін жауып 15 минутқа қалдырамыз. Қамырымыз кішкене көтерілгеннен кейін пышақтың көмегімен 3 рет немесе 4 рет осылайша кесіп шығамыз. Және ең соңында үстінен жай ғана осылайша ұн сеуіп шығамыз. Духовкамызға 200 градусқа 30-35 минутқа жібереміз. Міне біздің өте керемет қытырлақ нанымыз дайын болды. Видео ұнаған болса лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Сіздермен болған арайлым.